Жыл басында бекітілген нысаналы индикаторлардың аудандардағы орындалу барысы қандай? Халықтың әл-ауқатын жақсарту үшін жүргізілген жан-жақты талдау нәтижелері нені көрсетіп отыр? Осы мәселелер облыс әкімінің Сарысу ауданында жұмыс сапары барысында қаралды. Сарысу ауданының әлеуметтік экономикалық дамуында оң динамика байқалады. Индикаторлар барлық салалар бойынша нақты орындалғанымен, облыс көлеміне шаққанда көрсеткіш айтарлықтай артта қалып отыр. Ол экономиканың негізгі алға сүйреуші ауыл шаруашылығы, өндіріс пен құрылыс саласы. Бірінші жалпылықта аудан экономикасының барлық саласында өсуінде оң динамика қалыптасты. Ағымдағы жылдың бірінші жартыжылдығында өнеркәсіп өндірісінің көлемі 4% артқанымен, облыс өңірлері аралығында соңғы үштікке кіріп 10-ші орынды еленіп отыр. Ауыл шаруашылығы өнімінің көлемі 4%-ға артып 6-ші орында. Құрылыс көлемі 11 ауданның ішінде 11-ші орында 1,9%-ға өскенімен. Пайдалануға берілген тұрғын үй көлемі 2,3 есеге өсіп 2-ші орында, және бөлшек сауда көлемі 9,7%-ға артып 7-ші орында болып отыр. Өңір экономикасының өзегі саналатын кәсіпкерлік саласы жаңа жобаларға зәру. Индустриал инновациялық бағдарлама ойдағыдай орындалмауда. Ал өз жұмысын жақында ғана бастаған асыл тұз кәсіпорнын шикізатпен қамтамасыз ету мәселесі өз шешімін таппаған. Агро салада да проблема көп. Өз сұранысын қамтамасыз ету үшін ауданда осы күнге дейін сүт цехі немесе қайта өңдеу кәсіпорны жоқ. Қайта өңдеу кәсіпорындары бойынша айтатын болсақ, сіз өзіңіз 2 наурызда келген кезінде тапсырма берген болатынбыз, жаңағы ауданда сүт және ет өңдейтін цехтарды ашылмайтынын атап өтіп, жаңағы ол бойынша жұмыс жасау. Бірақ енді бүгінгі күнге 4 айдай уақыт өтіп кетті, бірақ ешқандай ондай жоспар жасалмаған. Сондықтан ең басты жұмыс осы жақта жасалу керек деп ойлаймын. Осы сүт ет бағытында, өйткені жаңағы біз білеміз, мысалы мектептер де барлығы қазір госзаказ арқылы сатып алып жатыр, көбінесе Тараздан алады. Сол переработка мәселелері бойынша. Әлеуметтік салада басты назарда, жиында халықты таза ауыз сумен қамту мәселесі жөнінде де сөз болды. Қазір аудан бойынша 13 елді мекеннің 2-і ғана 24 сағаттық таза ауыз сумен қамтылған. Бұл да шешімін күткен өзекті мәселе, деді облыс әкімі. Аймақтағы тағы бір күрделі проблема кадр тапшылығы. Аудан әкімінің кейбір бөлімдерінде әлі басшы жоқ, немесе жиі ауысады. Кері байланыс жоқ халықпен. Сол себепті осы бағыттағы жұмысты ескерсе дейміз. Енді жалпы жоғарыда айтқандай вакансия болып тұр аудан әкімінің орынбасары идеология жөнінде. Оның ішкі саясат бөлімінің басшысы да жоқ. Сол себепті бұл жерден енді жұмыс талап ету де қиын. Жиында айналымнан шығып қалған жер телімдері мен жайылымдық жерлерді игеру мәселесі де ерекше назарға алынды. Жыл санап халқының саны арта түскен Жаңатас қаласында құрылысқа қарқын қосатын кез жетті, деді облыс басшысы. Себебі аудан орталығында 16 тұрғын үй жөндеуді қажет етеді. Өндіріс саласына да тың серпін керек. Өткен өңірде тек Еврахим компаниясының жұмысына ғана басымдық беріліп, қалғандарынан түсетін табыс көлемі де аз болған, немесе назарға алынбаған. Әйтпесе бүгінде ауданда 2000-нан астам кәсіпкерлік субъектісі тіркелген. Бізде өнеркәсіпте 10 миллиард теңге болу керек еді. Нақты орындалғаны 9,2 миллиард теңге болып отыр, ол 91,4% орындалып отыр. Орындалмаған себебі статистикалық басқарманың есептеу әдісіне сәйкес шағын кәсіпорындары және Еврахим 3 айлықпен 6 айлықпен есеп береді. Ол 25 тамызда шығады, меже сол кезде белгілі болады, 6 айлықпен емес 7 айлықпен межелі орындалады. Осы кездесуде облыс әкімі барлық ауыл әкімдері мен аудан әкімінің орынбасарларын жеке-жеке тұрғызып, олардан аудан әкімдігі мен ауыл әкімдіктері арасындағы меморандумға сәйкес қандай жұмыс атқарылғандығын сұрады. Бұдан былай жұмыс істейтін жаңа форматтың тәртібін түсіндірді. Бұлай болғанмен де ойланатын жерлері бар. Ал енді неліктен экономика? Экономика, өйткені ол бюджет. Бюджеттің кірісі. Бюджеттің кірісі болмайтын болса, онда айтылып атқан бірнеше әлеуметтік мәселелердің бәрін қалай шешеміз? Қалай шешеміз? Қараңыз. Сондықтан да осы жерде міне жаңа айттық, қайталанып жатпаймыз. Керек болатын болса, мынау бюджеттің кірісіне қатысты нақты талдау да жоқ. Енді осылай бола береді. Мынау біріншісі. Алтайдың қорытындысы бойынша келіп отырмыз, мына біріншісі. Ертең 9 ай, одан кейін 1 жыл,
одан кейін қайтадан міне бірінші 90, 6 ай, 9 ай, 1 жыл. Тек осылай міне. Сосын индикаторлардың бәріне өзгертетін боламыз. Енді жалпы топырлаған индикаторлар оның бәрі түсінікті, ең керегін ғана қалдыру керек. Міндетті межелердің орындалуы бойынша бекітілген регламентпен енгізілген хаттамаға сай алдағы уақытта нақты шешімдер қабылданады. Айбол Қараш, Марат Таубай және Өміртай Ыбырай, жаңалықтар қызметі, Сарысу ауданынан.